Ассаламу алейкум, ардақтағай, неферде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күнің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов шаһарымызда атқарылып жатқан құрылыс жұмыстарын тексерді. Абаттандыру бағдарламасы аясында жүзеге асып жатқан жұмыстарды мердігерлер суық түскенше аяқтауы тиіс. Қарағандыда Қазақстан Республикасындағы Грузияның құрметті консулдығы салтанатты түрде ашылды. Іс-шара Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында өтті. 2018 жылдан бастап Қарағанды қаласында алғаш рет сурдо онлайн қызметі іске қосылады. Есту және сөйлеу кемістігі бар тұлғаларға ақпараттық көмек көрсетудің заманауы жүйе аймақтағы мүмкіндігі шектеулі жандардың қоғаммен еркін араласуына жағдай жасамақ. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов қаламыздағы Қазыбек би ауданында салынып жатқан құрылыс нысандарын аралап шықты. Шаһар орталығындағы музыкалық комедияның жанында бой көтерген құрылыстан басталған сапар орталық саябақта аяқталды. Абаттандыру бағдарламасы аясында шаһарымызда атқарылып жатқан жұмыстарды мердігерлер суық түскенге дейін аяқтауы тиіс. Я очень давно живу в Карагандыде и радуюсь тем переменам, которые происходят, особенно за последние 2-3 года. Қаламызда жылда абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Арнайы бағдарлама аясында биыл Қазыбек би ауданында 4 аумақ абаттандырылмақ. Онда спорт алаңдары жасалып, қажетті құралдармен жабдықталады. Балалар ауласы салынады. Сондай-ақ жолдар асфальтталып, көшелер көріктендірілмек. Жергілікті халықтың айтуынша, бұл алаңдарда көрші ауладағы тұрғындар да келіп демалады екен. Двор большой, как бы можно сказать, со всех других дворов скапливаются здесь. Где-то что-то сюда приходит. Да. Обязательно приходят, потому очень что рядышком детей, ничего такого нету, поэтому приходят. Они не говорят, почему у нас не делают? Говорят. Говорят, да, конечно. Говорят, спрашивают, задают вопросы. Почему мы выбрали именно этот двор? Потому что строитель 19 участвовал в программе развития региона до 2020 года. Часть дворов мы включили, нам должны стимулировать. Согласна, да? Да? Как стимулирование? Да. Кто хорошо работает, если да. Мы им будем дворы делать. Облыс әкімі келесі бақылау жұмысын Гоголь көшесінде жалғастырды. Көшедегі абаттандыру жұмыстары 7 бағытта жасалып, Ленин көшесіне дейін жалғасады. Мердігерлердің айтуынша, бұл көшеде жолдар салынып, үстіне 2 қабат асфальт төселеді. Ерлан Жақанұлы бастаған шенеуніктер одан кейін Төлеп көшесіне барды. Мердігерлер осынау көшеде құрылысты қазан айының соңына дейін аяқтауға уәде берді. Келесі Сатыбалдин көшесінде шағын 8 алаңқай салынбақ. Оның ішінде ең көрнекті алаң музыкалық комедия театрының жанында орналаспақ. Бұл жерде жүргіншілер жол жасалып, жарықтандырылады және құрылыс жұмыстары орталық саябаққа дейін жалғасады. То есть, если это сквер перед театром музыкальной комедии, то там... Егер де театр алдындағы алаңды алсақ, ол жерді музыкалық көріністі елестететіндей бейнеде көркемдеп, адамдар демалатын орындықтар қойдық. Сондай-ақ, ұлттық дәстүрге сай татулық, береке бірліктің символы ретінде шаңырақ орнаттық. Ал демалыс және мәдениет орталық саябағында қайта жаңғырту жұмыстары атқарылуда. Саябақтың батыс жағы көп жылдан бері қараусыз қалған. Қараусыз қалған алаңда тәртіп бұзушылықтар жиі орын алатын. Енді бұл аумақты абаттандырылып, жарық шамдары қойылмақ. Оған қоса осынау аулада велосипед жолдары салынады. Сондай-ақ кәуап сатушылардың антисанитарлық мәселелері де шешілмек. Енді тағам дайындайтын кәсіпкерлер кәсібін жүргізуге конкурс арқылы ғана қатыса алады. Биыл 11 гектарды освоить етеміз. Келесі жылдары қалған общий көлемі 36. Биыл орталық саябақтың батыс бөлігіне абаттандыру жұмыстары жүргізіліп, 127 шақырым жол жөнделеді. Саябақтағы бұл жұмыстарға 5 миллион теңге бөлінген. Ерлан Қошан бөлінген қаржыға жаңа әткеншек, спортпен шұғылданатын құралдар, қысы жаз ойнайтын құрылғылар орнатылсын деп ескертті. Ал алаңдағы салынған құрылысты қайта жөндеуге бюджеттен қаржы бөлінбейді. Сондықтан көрікті алаңның бұзылмай сақталуына пәтер иелер кооперативі жауап береді. Жаңабек Нарев, Төлеген Рашитов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Қазақстан Республикасындағы Грузияның құрметті консулдығы салтанатты түрде ашылды. Іс-шара Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында өтті. Салтанатты жиынға Грузия, Шешенстан, Монголия елдерінің консулдары, Ауғанстан елшісі, сондай-ақ Қазақстанның лауазымды тұлғалары мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Торжественное мероприятие, посвященном открытию почетного консульства Грузии в Карагандинской области. Добро пожаловать!
Құрметті консулдықтың ашылуы бизнес-форум түрінде өтті. Салтанатты жиын екі мемлекеттің әнұрандарының орындалуымен басталды. Қазақстандағы Грузияның құрметті консулдығы Серік Сәпиев атындағы бокс орталығының үшінші қабатынан орын алды. Салтанатты шараға келген қонақтар аудиториялармен танысып, өз пікірлерін білдірді. Бизнес-форум барысында Грузияның энергетика және экономика министрлігінен келген баяндамашылар Грузия еліндегі барлық мүмкіншіліктермен таныстырды. Ну, динамику за последние несколько... Айта кету керек, қазіргі таңда Ромпетрол Грузия компаниясы мұнай өнімдері жағынан Грузиядағы ең үздік бестіктің қатарында. Сондай-ақ салық төлеу жағынан да алдыңғы қатарда тұрмыз. Яғни Ромпетрол Грузия компаниясы Грузияның экономикасын дамуына үлес қосуда. Көптеген жылдар бойы Қазақстан мен Грузия арасындағы достық қарым-қатынасы дамып келеді. Екі мемлекет бір-біріне маңызды стратегиялық әріптес болып табылады. Қазақстан мен Грузия елі өзара тиімді сауда-экономикалық қарым-қатынастарды орнатқан. Грузияда қазақстандық капиталдың қатысуымен 170-ке жуық кәсіпорын тіркелген. Жанат Түспековті Қарағанды облысындағы Грузияның құрметті консулы етіп тағайындады. Грузияның консулдығы Қарағандыда тұратын Грузия азаматтарының мүдделерін қорғайтын болады. Сондай-ақ грузин халқының мәдениетін насихаттайды. Прекрасное место, мы откроем официально. Қарағанды облысының өнеркәсіптік әлеуеті әрі болғандықтан ынтымақтастық үшін зор қызығушылық туындап отыр. Бұл аймақ экономикалық, мәдени, ғылыми және инфрақұрылымды дамыту тұрғысынан Қазақстан Республикасында жетекші орын алады. Қарағандыдағы Грузияның құрметті консулдығының салтанатты іс-шарасы концерттік бағдарламаға жалғасты. Қонақтарға Қазақстан мен Грузияның танымал вокал және би ұжымы өнерлерін көрсетті. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды Теміртау тас жолында жол көлік апаты болды. Оқиғаның салдарынан зардап шеккен 5 адам облыстық ауруханаға түскен. Жол көлік оқиғасы түнде болған көрінеді. Ішкі істер департаментіндегілер апат жайында әзірге тіс жармай отыр. Ал түн жарымда түскен 5 адамның бірі ауруханадан өз еркімен шығып кеткен екен. Дәрігерлер бір ер азамат пен бір әйелдің халі мүшкіл екенін айтады. Олар жансақтау бөлімінде жасанды аппаратпен демалып жатыр. Ал тағы 2 жігіт хирургия бөлімінде. Ақ халаттылар бір науқасқа ота жасағандарын мәлімдеді. Екеуі жансақтау бөлімінде жатыр. Жасанды аппаратта демалып жатыр, ал екеуі хирургия бөлімінде жатыр. Біреуінде басы зақымдалған, ал екінші науқаста іш құлысы зақымдалған. 2018 жылдан бастап Қарағанды қаласында алғаш рет сурдо онлайн қызметі іске қосылады. Есту және сөйлеу кемістігі бар тұлғаларға ақпараттық көмек көрсететін заманауи жүйе аймақтағы мүмкіндігі шектеулі жандардың қоғаммен еркін араласуына жағдай жасамақ. Осы бағыттағы басқа да маңызды ақпараттар мен жаңалықтар бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында мәлім болды. Айта кетейік, 2015 жылдың 20 ақпанда мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының мүгедектердің құқығын қорғау туралы тұжырымдаманы ратификациялау заңына қол қойған болатын. Аталмыш халықаралық құжаттың пайда болуы үлкен жүйеленген жұмыстың бастамасы болды. 2016 жылдан бері аталмыш заңның аясында мүмкіндігі шектеулі тұлғалардың өмірін жақсарту бағытындағы үшінші кезеңдік жұмыстар басталып кеткен. Мүгедектерді әлеуметтік қорғау бағдарламасы бойынша жыл сайын кешенді жұмыстар жүргізіледі. Мүгедектер аймағымыздың жалпы тұрғындар санының 4,6% құрайды. 2017 жылдан бері осы тұлғаларда жаңа компьютерлік технология, арнайы телефондармен қамту мәселесі толық шешілді. Бәрі де заманауи құрылғылар мүгедектердің жүріп тұрысын жеңілдетуге арналған. Сондай-ақ осы тұлғалар жиі баратын 1000-дан астам ғимараттарға мүгедектер үшін толық жағдай жасалған. Көлік мәселесі де оңды шешіліп келеді. Қазір қала бойынша арнайы мақсаттағы 32 машина қызмет атқарады. Облысымыздағы тағы бір тың жаңалық биыл ғана ашылған мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған орталық болды. 64 адамға шақталған бұл мекемеде неврология, ортопедия, травматология секілді әлеуметтік медициналық қызметтің барлық түрі көрсетіледі. Сондай-ақ мемлекет мүгедектерге арналған жұмыспен қамту және шағын бизнес бағдарламаларында қабылдаған болатын. Бүгінде бағдарлама аясында 373 адам жұмыспен қамтылды. 60 адам кәсіби біліктілігін арттырып, 32 адамға шағын несиелер берілген. Микрокредит мәселесі бұл өз үшін ісін ашуға беріледі. Яғни біздің мүмкіндігі шектеулі тұлғалардың арасында көптеген қолөнер шеберлері бар.
көптеген өз ісін ашуға мүмкіндік берген адамдар бар. Сондықтан бұл ауылдық жерлерде мысалға өзінің қосалқы шаруашылығын дамытуы болатын болса, сонымен қоса жаңағы жиһаз жасау, өз қолөнер шеберліктерін ары қарай дамытуға, яғни өз ісін дамытуға. Жалпы Қарағанды облысы бойынша 70 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі тұлғалар бар, оның 5 мыңға жуығы балалар. Мемлекет тарапы жұмысқа жарамды мүгедектерді жұмыспен қамтуға ниетті кәсіпкерлерге көмек ретінде тағы бір тың жоба ұсынбақ. Демек алдағы уақытта мүмкіндігі шектеулі тұлғаларды жұмысқа қабылдаған әрбір адамға мемлекет тарапынан қаржылай қолдау жүргізілетін болады. Жанайдар Майкен, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал 11-ші қыркүйекте парламент отырысында латын әліпбиін алғашқы нұсқасы ұсынылғалы еліміздің әр бөлігінде талдау-талқылау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Көпшілігі бұл өзгерісті дұрыс деп құптаса да түсінбей жатқандар да жоқ емес. Бүгінде қаламызда қарқынды түсіндіру ақпарат насихат жұмыстары қолға алынған. Сондай шаралардың бірі Абай атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасында өтті. Облыстық балалар мен жасөспірімдер алған Абай атындағы кітапханаға латын қарпінде берілген кітаптардың алғашқы нұсқасы келіп түскен. Кітапхана қызметкерлері әріптердің жаңа нұсқасын мектеп оқушыларына таныстырып, түрлі сұрақтар қойып викторина ойнатты. Және бір күндік экскурсия барысында мектеп оқушыларына кітапхана тарихы мен қазақ әліпбиінің тарихы айтылды. Қылқатай Малиқызының айтуынша, бұрын соңды кириллицаны тез игеріп кетсе, ал латын әліпбиін қазақстандықтар одан да тез үйренеді дейді. Жалпы өзіміздің біздің ұлтымыз үш әліпбиді өз өмірінен өткізді. Ол 1929 жылғы араб және латын әліпбиі, одан кейін 40 жылдары кириллица, қазіргі таңдағы өзіміздің әліпбиіміз қолданып жүрген. Енді елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың саясатын, латын әліпбиіне көшу саясатын біз толығымен қолдаймыз. Өзгермейді, тіліміз өзгермейді, тек қана қарпымыз ғана өзгереді, әріптеріміз жеңіл деп ойлаймыз. Жасөспірімдер латын әріптерінің таңбалануына қарап ағылшын тілімен шатастырып жатты. Мектеп оқушыларының басым бөлігі бұл жаңашылдықтарды түсінбеген сыңайлы. Себебі көпшілігі қазақ тіліндегі әріптердің латын қарптерімен таңбалануын, латын тілін игереміз деп ойлағандарын айтады. Нам показали в библиотеке его. Бізге бүгін жаңа алфавиттің бір нұсқасын көрсетті. Мен қызығушылықпен бәрін қарап тыңдап отырдым. Алайда ол таңбалардың бірін түсінген жоқпын, бірақ болашақта үйреніп аламын деп ойлаймын. Когда я узнала, что у нас появился. Мен жаңа әріптер енгізіледі дегелі қуандым, себебі маған жаңашылдықтарды үйренген ұнайды. Бірақ мен латын әріптерімен латын тілін шатастырып жүрдім, себебі мен латын тілі енгізіледі деп ойладым. Менің басты мақсатым көп тіл біліп, озық оқушы атану. Латын әріптерін алғашқы рет көріп тұрса да мектеп оқушылары жаңа қаріптерді бірден игеруге тырысты. Тақтаға өз есімдерін жазып, артынша үлгіге қарап латын әріптерімен таңбалады. Облыстық кітапхана қызметкерлері түсіндіру жұмыстары қарқынды жүргізілсе, бұл әліпби де тез игеріледі деп отыр. Және де ұйымдастырушылар латын әліпби жоғалған көп дүниелерді қайтаруға көмектеседі дейді. Аяжан Ералықызы, Төлеген Рашидов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал қаламыздағы медицина колледжінің ұжымы «Тақиялы періште» фильмінің басты кейіпкері Әлімғазы Райымбековпен кездесу өткізді. Актер қазақ фильм түсірген, жалпы 14 кинода ойнаған, ал басты рөлді Әлімғазы Смағұлұлы сомдаған Шәкен Аймановтың «Тақиялы періште» киносы классикалық туындыға айналды. Қазіргі таңда «Тақиялы періште» фильмінің жалғасы түсіріліп, қараша айында көрермендерге көрсетілмек. Осынау кездесу жастардың рухани дамуына, ұлттық құндылықтарымызды жаңғыртуына септік болады, дейді колледж ұстаздары. 83 жасқа қадам басса да әлі тың жарқын жүзді ақсақал студенттермен кездесуде өз өмір баянын баяндап берді. Ақсақалдың жақында отбасын құрғанына 60 жылдық мерейтойлары атап өтілмек екен. Мамандығы агроном Әлімғазы Райымбеков Шымкентте Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы қазақ күресінде ауыр салмақтағы бас жүлден жеңіп алады. Одан кейін режиссер Әзірбайжан Мәмбетовтің шақыруымен Қажымұқан фильміне кастинг арқылы түседі. Содан бастап өнерлі ортаға танылып, Шәкен Айманов «Тақиялы періште» фильміне бірден басты рөлге таңдап алыпты. Шәкен аға шақырып, осы «Тақиялы періштесіне» бұрын Қотсовет, анау мынау болушы еді. Ол кісі Қотсовет керек жоқ, саған сенем деп «Тақиялы періштесін» түсірді. Құдайға табамын, 50 жыл болды «Тақиялы періште», экраннан түспейді.
Колледж студенттер Тақиял Періште фильмдегі әндерді айтып билерді билеп, Әлімғазы Смағұлының кинодағы жарқын сәттерін есіне түсірді. Одан кейін актермен тікелей пікір алмасып, сұхбат құрды. Тақиял Періште сияқты фильмдер еліміздің брендіне айналған кино. Осындай классикалық өнер туындыларында халқымыздың ұлттық коды жатыр. Колледж ұстаздарының айтуынша, осынау кездесу және аталмыш фильмде студенттердің санасында ізгі із қалдырады. Жастарды ұлтымыздың мәдениетін, дәстүрін, өнерін ұлықтауға және Әлімғазы ағадай парасатты азамат болуға жетелейді. Бұл кездесудің жастарға беретін тәрбиесі өте мол. Өйткені қазіргі замандағы жастар бұл фильмді көбісі білмейді. Бұл арамыздың жалғыз бұл фильмнен басқа бірнеше фильмдерді ойнағандарын білмейді. Сондықтан біздің оқытушыларымыз бүгінгі кездесуден үлкен-үлкен сабақ алды. Тақиялы Періште киносы Ресей және Қазақстан киноларының алтын қорына да енген. Онда халқымыздың дәстүрі қазақы қалжыңмен өріліп, кеңес дәуіріндегі жастардың салтына сай әдемі орайластырылып суреттелген. Мен кәсіби актер емеспін. Шәкен Аймановқа да басында комедиялық жанрға түсуге келісе қоймадым. Дегенмен бас кейіпкердің мінезі өзіме ұқсайтын болып шықты. Ақыры сол рөлді режиссердің шеберлігінің арқасында сәтті алып шықтым, дейді Әлімғазыға. Бүгінде сол киноның жалғасын қырғыз режиссері Найзабек Садықов түсірген. Енді қараша айында көрерменге көрсетілмек. Жаңабек Наров, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Головкин Канело кездесуіне 2 күн қалды. Бүкіл әлем көз тігіп отырған бокс кешіне соңғы дайындықтар аяқталды. Бір емес 4 белбеуін қатар тігіп отырған жерлесіміз Геннадий Головкинді қолдауға қазақстандықтар дайын. Орта салмақта WBA, IBO, WBS және IBF тұжырымдары бойынша әлем чемпионы қазақстандық боксшы Геннадий Головкин мен мексикалық Сауль Альварес жекпе-жек алдында қорытынды баспасөз мәслихатын өткізді. Бұл кеште қос қарсылас көп сөзден гөрі шаршалаңдағы бәсекеге алаңдайтындықтарын айтып, промоутерлерге, демеушілер мен ұйымдастырушыларға алғыстарын білдірді. Бұл бокс үшін өте маңызды уақыт. Мен көп сөйлегім келмейді. Мен дайынмын. Альварестің командасын құрметтеймін. Бұл біз үшін үлкен маңызды күн. 16 қыркүйекте Тимобил аренасына қош келдіңіздер. Бұл әрі тарихи жекпе-жек. 16 қыркүйекте кездескенше. Сіздер мені білесіздер, мен көп сөйлей алмаймын. Менің бар айтпағым, мен дайынмын. Жекпе-жектің тым ауыр болатынын білемін, бірақ мен оған дайынмын. Сіздер осы жекпе-жектен ләззат алсын деген тілектемін. Сенбіде кездескенше. Головкин Канело жекпе-жек 16 қыркүйек күні Лас-Вегастағы Тимобайл аренасында өтеді. Сауль Канело Альвареске қарсы жекпе-жекте Геннадий Головкин орта салмақтағы WBS, WBA, IBF және IBO чемпиондық атақтарын қорғайды. Ал мексикалық боксшы болса Зерин журналының белбеуін бәсекеге тігеді. Баспасөз конференциясы аяқталғаннан кейін дәстүр бойынша боксшылар көз арбасты. Айта кетейік, қос мықтының бәсекесін қазақстандықтар Астана уақытымен 17 қыркүйек күні таңғы сағат 8:20 шамасында тамашалай алады. Жекпе-жек Қазспорт және Қазақстан телеарналарынан тікелей эфирде таратылады. Ал қарағандылықтар жерлестерінің маңызды кездесуін қала көшелерінде орналасқан алып теле экрандар арқылы көруге мүмкіндік бар. Алып экрандар Кеңесшілер мәдениет сарайы, Майқұдық мәдениет сарайы және Достық үйінің алдында орнатылған. Жанайдар Майкендастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпарат тірлігі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңізде редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.